Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіз. Бүгін осындай өте дәмді, дәруменге бай өзбекше пахлава дайындаймыз. Видеоны толық қарап, каналыма тіркеліп қойыңыз. Еш қиындықсыз оңай дайындалады. Ендеше кірісейік. Бисмиллах. Ең алдымен таза ыдысымызға ұнды ситадан өткізіп аламыз. Содан кейін сапалы сары майды осылай теркадан өткіземіз. Сары майыңыз салқын болған дұрыс, сонда оңай өткізіледі. Кейін ұнмен осылай араластырамыз. Содан кейін 1 шай қасық ас содасына осылай аздап уксусты қосамыз. Ас содасын көп салмаймыз, толтырмай 1 шай қасық. Осылай қасығымыздың көмегімен бір рет жақсылап араластырып жібереміз. Содан кейін айранның үстіне құямыз. Айран бөлме температурасында болғаны дұрыс. Бір араластырып аламыз, содан кейін ұнның үстіне құямыз. Енді кезекте бөлме температурасындағы 5 жұмыртқаны аламыз. 5 жұмыртқаның барлығын ағынан сарысын ажыратамыз. Ағын осылай отдельно алып қоямыз. Ал сарысының 4-еуін қамырымызға қосамыз, 1-еуін бетіне жағуға алып қаламыз. Содан кейін 1 шай кесемен осылай қантымыз саламыз. Сонымен қоса қамырымызға жарты шай қасық қамыр қопсытқышында қосамыз. Содан кейін барлығын осылай біріктіріп араластырамыз. Яғни пахлаваның қамырын иеміз. Міне осындай әдемі, жұмсақ, сондай қамыр пайда болады. Қамырымызды толықтай илеп алғаннан кейін осылай 3 бөлікке бөліп, бетін целлофанмен жауып қоямыз. 10 минуттай тынықтырып аламыз. Содан кейін пергаменттің үстіне бірден пергаментке жаямыз. Пергаменттің өлшемі жобамен мендегі пештің листінің өлшемімен бірдей, соның бойымен жайып шығамыз. Міне осылай шет-шетін тегістеп кесіп алдық. Бұл пахлаваның ортаңғы бөлігі, сондықтан шала пісіріп аламыз қызып тұрған пеште. Енді пахлаваның ішіне салатын салмасын дайындаймыз. Ол үшін ең алдымен осындай грек жаңғағын және мейізді жақсылап жуып, духовкада кептіріп аламыз. Содан кейін жаңғақты осылай майдалап турап аламыз, өзімізге керек бөлігін. Бағанағы ақуыздарымызды миксердің көмегімен осылай аппақ болғанша ағартып аламыз. Миксердің төменгі жылдамдығында араластыра бастаймыз. Көпіре бастаған кезде 1 шай кесемен қант қосып, аппақ болғанша араластырамыз. Пахлаваның міне екінші слойында пергаментке осылай жайып, одан кейін листімізға пергаменттен аударамыз. Содан кейін қамырымыздың үстіне бағана ағартқан қант пен жұмыртқаның ақуызының жартысын қосамыз. Қасығымыздың көмегімен толықтай осы қамырдың бойымен біркелкі етіп жағып шығамыз. Бұл қамыр пахлаваның ең астыңғы бөлігі, сондықтан пергаментке жайып аламыз. Содан кейін листке ауыстырамыз. Міне жаңағы ақуызды жаққаннан кейін үстінен жуылып тазаланған мейізді сеуіп шығамыз. Содан кейін туралған грек жаңғақтарында сеуіп шығамыз. Содан кейін осының үстінен бағана шала пісіріп алған, яғни жартылай піскен коржымыз саламыз. Оның үстінен қалған ақуызды құйып, осылай қамырдың бойымен жайып шығамыз. Пахлаваның ортаңғы қамырын пісірген кезде шала пісіріп алыңыздар, сонда қайтадан екінші рет духовкаға салған кезде жұмсақ болады. Міне тағы да қайталаймыз. Ақуыздың үстінен жаңғақ және мейіз сеуіп шығамыз. Енді үстінен үшінші, яғни соңғы бөлігін пахлаваның пергаментке міне осылай пергамент бойымен жайып кесіп аламыз. Содан кейін ең үстіңгі бөлігін осылай орналастыра саламыз. Пергаментпен жұмыс жасаңыздар, сонда өте оңай жайылады, өте оңай алынады. Содан кейін осылай кесіп шығамыз. Яғни пахлаваларды піскеннен кейін кесу оңай болады. Біркелкі етіп, теңдей бөліп кесіп аламыз. Қалауыңыз бойынша формасын сәл басқаша кессеңіз де болады. Бүгін бізде осындай 4 бұрышты болып кесілген. Пышақтың көмегімен осылай жүргізіп аламыз. Содан кейін бағана алып қалған жұмыртқаның 1 штук сарысын осылай жақсылап араластырып, толығымен жағып шығамыз. Содан кейін бүтін осындай грек жаңғақтарын орналастырып шығамыз. Бұл жаңғақтар пахлаваға ерекше түр береді. Қызып тұрған пеште пісіріп аламыз. Осылай әдемі болып қызарып піскен кезде пахлаваларымызды алып шығамыз да бетіне толықтай табиғи балды жағып шығамыз. Ыстық бетінде жаққан дұрыс.
Пахлаваны пештен шығарғаннан кейін ыстық беті бірден жаққан дұрыс. Сонда бал осы пахлаваның ыстығымен еріп, толықтай жайылып, міне осындай жылтырап әдемі болады. Өте дәмді шыққан. Міне бағанағы салған сызығымыздың бойымен енді кесіп аламыз. Байқасаңыздар, біз уже бір слойын жеп қойдық. Өте дәмді болып шығады, шаймен керемет үйлеседі. Каналымда осындай түрлі тәттілердің рецепттері бар. Міндетті түрде бұл пахлаваны да жасап көріңіз. Сізге ұнайтыны сөзсіз деп білемін. Егер ұнаған болса, туыстарыңызға, достарыңызға осы видео рецепті таратып қойыңыз, ас болсын.